Атақты саяхатшы ғалым Жак-Ив Кустоның немересі Фабиан Кусто атасының рекордын жаңартты. Ол 31 күнін су асты зертханасында өткізді. Акварис зертханасы Флорида Кес архипелагының 18 метр тереңдігінде орналасқан. 46 жастағы Фабиан мен тағы екі маман мұхит табандағы тіршілік иелерімен өсімдік әлемін зерттеді. Жак-Ив Кусто жарты ғасыр бұрын су астында 30 күн болған еді. Рекордшының мақсаты тиісті құзырлы мекемелер мен жалпы жұртшылық назарын мұхиттарды сақтау мен зерттеуге көңіл бөлуге шақыру. Су астындағы зертхана шексіз интернет, салқындатқыш және төсек орындармен жабдықталған. Кіші Кустоның пікірінше, ол жинақтаған материалдар ғалымдар ғана емес, деректі фильм жасаушы мамандар үшін де таптырмас дүние. Тіпті ол бір кездері атасы түсіріп Оскар сыйлығын иеленген «Жым-жыр тыныштығы» әлемінде фильмін жалғастыруы мүмкін. Бұл керемет жетістік, әрі өте қиын тапсырма болды. Біз көп жылғы дайындық кезінде, сондай-ақ миссияны орындау кезеңінде талай қиындыққа тап болдық.